18. Байлардан мұрагер, ал ұлылардан ұрпақ қалады, ал қалған адамдардың бәрі бала тәрбиелейді екен. Иә, өзі екі заңдылық бар. Бірі бала болу, ал екіншісі бала өсіру. Баланы тек қана дүниеге әкеліп қана қоймай, біз оны өмір сүруге, оған мүмкіндік беруіміз керек. Армысыздар үлкендер, бүгін біз сіздер әлі күнге дейін кішкентай санайтын, өздерінше өз пікірін қалыптасып үлгерген жас буындар жайлы әңгіме қозғайтын боламыз. Сіздермен бірге мен Жұлдыз және де біздің тұрақты маман, белгілі психолог Аида Өтемісова. Үйден кетіп қалу, бұзақылық жасау, қылмыс жасау, ерте жастан жүкті болу, бұның бәрі қазіргі жасөспірімдердің ең ауқымды мәселе десек те болады. Егерде статистикаға жүгінетін болсақ, дүниежүзілік сақтау ұйымының мәліметінше жыл сайын 67 мыңға жуық жасөспірім өзіне қол жұмсап дүние салып кетеді екен. Сондай-ақ жыл сайын 15-18 жас аралығындағы 5 мыңнан астам қыз бала жүктілікпен тіркеледі екен. Ең қызығы, бізде өскелең ұрпақтың өз мәселесі жайлы өздерінен сұрап жатқан ешкім жоқ. Неге? Неліктен біз осы жасөспірімдердің пікірін, өз ойын тыңдамасқа? Міне, сондықтан бүгін біз -18 жобасының студиясына 8 жасөспірімді жинап отырмыз. Жас достар, қош келдіңіздер. Өз-өздеріңізге қошемет. Всем здравствуйте, меня зовут Амаль, мне 17 лет, я гражданин Земли, дитя Вселенной. Круто. Дитя Вселенной. Барлықтарыңызға сәлем. Менің аты жөнім Риза Данияр, жасым 15-те. Қысқа да нұсқа, атым айтып тұрғандай, барлық нәрсеге риза болып жүретін қызбын. Жарайсың. Келесі? Сәлеметсіздер ме? Мен аты жөнім Алкен Айдос Бегланұлы болады. Мен көшбасшы 2018 жастар сыйлығының иегерімін. Всем привет, меня зовут Алима, мне 16 лет, я очень веселая, открытая и очень эмоциональная. Бәріне сәлем, менің есімім Нұрлыхан. Мен көп балалы отбасында дүниеге келгенмін, сондықтан барлығына мен бауырмалмын. Баршаларыңызға сәлем, менің атым Сымбат, қазақтың қарапайым, қарадомалақ қызымын. Всем привет, меня зовут Алишер, я мамин модник, папин огородник. Всем пламенный салют, меня зовут Дамир Амангельдин, мне 17 лет. Я обычный подросток, люблю и не кусаюсь. Отлично. Бәріңіз енді ерекшесіздер. Мен енді сіздердің жастарыңызда мен дәл бұлай сіздер сияқты өзімді таныстырмағанмын. Бірақ ең басты сіздерге қоятын сұрағым, ата-ана деген сөзді қалай түсінесіздер? Ата-ана деген сіздер үшін кім? Енді 6 әріп болса да ол деген ата-ана деген сөз жүрекке деген өте қатты жылу беретін нәрсе ғой негізі өмірдегі. Ата-ана деген... Бұл енді сіздің пікіріңіз, иә? Ата-ана деген ең бірінші жаратқан жаратып, одан кейін осы өмірде жаратушы біздің ата-анамыз. Жұмақтың кілті ананың астында деп жатады. Әкенің ақылынсыз ананың тәрбиесін алмай, батасын алмай, олардың басқа бір іс жасау меніңше қиын секілді. Я считаю, что родители – это самая важная часть нашей жизни, и это слово «родители» ассоциируется у меня с любовью. Ата-ана деген, менің ойымша, 24/7, яғни аптасына 7 рет, күніне 24 сағат болса, сол уақыт бойы тек сен жайлы ойлап, қашанда сенің қайда жүргеніңді ойлап, қалай киінгеніңді барлығын ойлап жүретін осы жалғыз жандар деп ойлаймын, себебі дәл ата-ана сияқты бізді ешкім уайымдамайды. Ана, ол жұмақтың кілті табан астында дейді ғой, анамыздың астында. Анамызды аялап, солардың
берген тәрбиесімен өскеніміз дұрыс болады деп ойлаймын. Родители, они бесценны. Это главное богатство в нашей жизни, и они всегда поддержат, выслушают. Если ты в трудной ситуации, ты можешь в любой момент подойти там, поплакать и рассказать. Ата-ана деген өмірдегі асыл қазына, байлығын, сенің барың, саған қиын кезде де, қуанышта да көмек көрсететін жақын жандарың болып саналады. Как они отдают тебе все, свое здоровье, свою силу, и пока они стоят на ногах, они будут тебе помогать. Керемет, бәріңіздің ойларыңыз бір шеттен шыққан секілді. Менің ойымша, махаббат, ата-ана ол ең біздің маңызды адамдар деп жатырмыз. Бірақ енді сіздер жасөспірімдерсіздер, сіздермен осыған дейін де тілдескен кездеріңізде араңызда айтып қалғандарыңыз бар, ата-ана мені естімейді деп. Ол кісілердің түсінігінде басқаша қалыптасқан, ол кісілер басқаша заманда өмір сүргендіктен, менің ойымша, ата-ана мен менің көзқарасым мүлде басқаша. Ол кісілерге норма болып есептелетін нәрсе мен үшін мүлде басқаша. Мысалы, егер ол кісілер үшін қиындық деген нан жоқ, сондай заманда өскендіктен, сондай материалды жақтан қиындық болса, мен үшін қазір енді 21-ші ғасыр болғандықтан, телефон жағынан қиындық, мектеп жағынан, дос жағынан. Сондықтан, егер депрессия, стресс десең, онда сенде барлығы бар, қандай депрессия, стресс деген сияқты. Сол жағынан түсінбейді. Амаль. Ну, я соглашусь с Ризой, у меня примерно такое же мнение. Я считаю то, что у родителей, совсем другое мнение насчет жизни, они другие проблемы видели. Для нас сейчас все, мы немного усугубляем проблемы. Да, сейчас отсутствие телефона для нас большая проблема. Түсінікті. Ата-ананы жаңа айтып жатсыздар ғой, енді жақсы көреміз, махаббат, біз үшін, мен үшін, әрқайсың үшін ата-ана маңызды деп жатсыңдар. Енді қазір ата-ананы тыңдау керек пе, керек емес пе? Қазіргі сендердің ойларыңша. Әрине, өйткені ата-ана саған ешқашанда жамандық тілемейді деп ойлаймын. Ата-анаңды тыңдасаң, онда бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Мен мысалы айтсақ, қанша қай жерге бармадым, мысалы ата-анам былай істе десе, мен олай істеймін, бірақ оның барлығы өте жат емес, жақсы нәрсе болып шығады екен. Саған ұнай ма? Тұра тұр, ата-анаң саған істеші осыны деген ұнай ма? Бірақ та негізі ата-ана сенімен әңгімелеседі ғой, ол сенің қырларын біледі, қайда негізінде қандай бағытпен жүру керек екенін олар жақсы біледі да, и саған олар айтып отырады. Бірақ та негізінде менде де ата-аналарға деген бір көзқарасында басқаша негізінде. Қазіргі таңда 50% бен 50. Мысалы айтсақ, қазіргі таңда мына жерде бір статистика бойынша ата-аналар біз 70-70 жылға деймін да. Мысалы айтсақ, олардың нормалары басқа, біздің нормаларымыз басқа. Кейде бізге, мысалы айтсақ, жасөспірімдерге ата-аналар бостандық бермейді. Неге олай? Бостандық бермейді. Алишер, бұл сенің пікірің, енді Алишердің пікірін тыңдайық. С родителями я всегда советуюсь, но делаю все по-своему. Почему? Я имею в виду, что я не люблю присмыкаться, когда мне говорят, тебе нельзя ходить там с блестками на глазах или красить волосы. Моя мама человек... То есть это твой стиль, да? Это мой стиль. Тебе нравится? Мне это очень нравится. И моя мама почему ты советуешься? Ты говоришь, мы советуемся, но ты делаешь все-таки все по-своему. Так, я имею в виду, что изначально я предупреждаю родителей. Конечно, они не рады этому, но мама старается шагать со мной в ногу со временем, и со временем она начинает меня понимать. Братья, конечно, не всегда, но мама старается меня понимать и мне разрешает принять, это да? все. Да, принять. А мне нравится его стиль. Кому нравится его стиль? Необычный, да. Ну, просто некоторые родители не понимают, на самом деле. Жақсы, енді Сымбат, сіздің пікіріңіз? Менің пікірім, өзім ата-анасыз өстім негізінде, сондықтан ата-ана деген біз үшін бір керемет болып саналады да. Ол біз үшін, қалай айтсақ болады, жұмақ деп жатыр, әртүрлі пікірлермен келсе отырып, ата-ананың айтқаны бала үшін заң болу керек. Бұл өмірде саған ата-ананың айтқаны, ол ешқандай ата-ана өз баласына жаман болсын деп ұрыспайды, жаман болсын деп еш нәрсе айтпайды.
мысалында қазір айтып отыр, мен ата-анам осындай мысалында деп ше, кейбіреу жақсы көреді, бәрі жақсы көреді, бірақ кейбір түсініспеушіліктер болады жастар арасында. Бәрі жақсы көреді, бірақ тек анау іштегі жаңағы қалайтын дүниесі пікірлердің келіспеушілігі болады да, бала мен ананың. Ал егерде мен секілді жасөспірімдерді айтатын болсақ, біз керісінше ана дегеннің жылулығын сезінгіміз келеді. Бізге ұрсыншы солай деп ше, бізге айтсыншы, Сымбат, былай істеме, былай істе деген секілді. Сондықтан айтып отыр ғой, мынау жерде әрқайсымыздың пікіріміз әртүрлі, өмірге деген көзқарасымыз бар. Дәл біз секілді көптеген жасөспірімдер бар. Мен секілді жасөспірімдер бар. Ана мейірімін, ата-ана махаббатын қалайтын. Сондықтан мен тек қана жақсы пікір айтамын ата-ана туралы. Ал ата-анасы бар балалар оны түсіне алмайды әлі күнге дейін. Айтады, о қолда бар байлықтың қадірі жоқ дейді. Сол секілді, сол байлықты біз қазірден бастап түсінуіміз керек. Ата-ананың бар, шүкір, денсаулығы мықты. Күнде келгенде, үйге келгенде саған тамағын дайындап қояды, балашым, балам келдің ба, жан балам деп. А бізге сол бір ауыз сөз жетпейді. А можно еще добавить? Я думаю, что мы тоже подростки, вот если нас смотрят сейчас подростки, вы перебарщиваете тоже. Я думаю, потому что родители тоже думают о нас. Вы поймете это, когда вы сами станете родителями. Вот. Например, когда многие из нас, многие подростки уходят к своим друзьям на ночевку, например. Но это тоже очень даже неправильно на самом деле. Вот. Мы, кажется, мы тоже перебарщиваем в некоторых моментах. Кейбіреулері ата-аналарына ренжіп отыр, сотовый телефон деп ше, әпермейді деп. Мен оған мүлде келіспеймін. Мысалы, мамам да папам да жұмыс жасағанмен айлықтары аз болды. Олар біздің тек қана мысалы айлық тамағымызды, киімдерімізді табуға ғана жетіп отырды. Ал үнемдеп қыдыруға, отбасылық шаруаларға шығуға мүмкіндік алатынбыз. Үйтіп қатты ата-аналар еркіндік бермейді дегенге келіспеймін. Мына жерде тағы бір мәселе, жаңағы сұрап отқаным, ата-аналар тыңдаймыз, ата-ана дұрыс айтады, бізге жамандық ойламайды, хорошо, оның бәрімен келістік. Демек, менің айтқым келгені, мысалы, ата-ана өзінің жаңағы бала кезінде орындалмай қалған армандары болады ғой, соны сендерге, так скажем, навязывают, да? Вы с этим соглашаетесь или как? Или вы против? Конечно же нет. Я считаю, что да, родители всегда желают нам добра, но они тоже люди, и они бывают неправы. То есть, почему нельзя разрешать ребенку выглядеть так, как он хочет, быть тем, кем он хочет? Не нужно навязывать свою мечту, я считаю. Осы жерде енді қоса кететін нәрсе бар. Мен сіздердің барлықтарыңызбен сөйлесіп шыққанмын, барлықтарыңызбен әңгіме айтқанбыз, біз білеміз. Өмірде жақсы көру деген нәрсе бар, сыйлау деген нәрсе бар, бірақ күнделікті өмірдің арасында конфликт деген нәрсені ұмытпауымыз керек, Конфликт ол барлық жерде болады, отбасында да болып отырады. Біз осы жерге жиналғаннан кейін сол отбасында ата-анамызбен не нәрсеге келіспей қаламыз. Не нәрсе жайында конфликт болады, жақсы көру туралы айта берсек болады, барлық жерде айтып жатыр, Біз жиналдық, талқылаймыз деп айттық, енді осы кезде қандай конфликтлар болады жиі, соған байланысты айтсақ. Айда ханым, жаңа кім айтып қалды, бауырларымды маған қаратады, уақыт маған аз беріледі. Это, получается, навязывают родители детей. Осы жайлы айтып кетсеңіз. Осы жайлы айтатын болсақ, бізде көп ата-аналар өзінің міндеттерін балаларға жүктеп қояды. Бар ғой ондай ата-аналар. Өзінің мақсаттарын балаларға жүктеп қояды. Қазақта баланы құлша жұмсайды, кейіннен шамал өскеннен кейін досыңдай көр, сырласыңдай көр деген сөз бар. Менде мысалы, мамам папа бір жаққа баратын болсам, ол екеуін тастап кете алмаймын. Оларға қарау керекпін, мамам маған жұмыс жүктеп кете ма, мен оны істеу міндеттімін. Кейде олар жұмыстан қолы босамаса, сабақтан достарымызбен бірге бір жаққа барып отырудың орнына мен достарыма түсіндіріп кететінмін. Жігіттер, мен осындай, үйде 2 інім бар. Олар қазір обедте сабаққа келу керек, мен оларды киіндіріп, тамағын дайындау керекпін. Сөйтемін да мен сразу жігіттердің бәрі түсінеді. Ондай кейбіреулер түсінбей жатады. Ой, сен қызсың ба, үйіңе барып тамақ жасап, інелеріңді киіндіресің ба дейді. Киіндірем. Себебі біз бір анадан тудық. Достарым менің жанымда өмір бақи жүрмейді.
ал бауырларым бақи болады. Біз бәріміз жақсы Нұреке көреміз енді иә. керемет. Бұл енді сіздің жаңағы бауырмашылық, иә. Енді мен Әлишерден сұрағым келіп отыр. Әлишерді білуімше бауырлар бар, ағаларым бар. В своей семье у меня 2 старших брата, сестра и мама. Ну, я больше расположен к женскому полу, потому что я всегда советуюсь или разговариваю на какие-то женственные темы, свои секреты рассказываю только маме и сестре. А честно скажу, с братьями, ну так себе. Мы просто общаемся, и не больше привет, как дела, и не больше. Мне кажется, у всех так бывает. Почему? То есть именно со взрослыми. Почему у всех? Почему? Вы не советуетесь с братьями, да? С братьями нет. То есть, если я хочу покрасить волосы или носить эти блестяшки, я знаю то, что они будут этого против. Против твоего стиля, да, получается? Да. Но я никогда не конфликтую с ними, стараюсь не конфликтовать. Если они против этого, я скажу, да, я вас услышал, хорошо, но все равно налеплю их, потому что мне хочется. Почему я не могу? Я не терплю, когда мне навязывают такие старые стереотипы о том, что мальчики не могут носить яркую одежду или клеить страз, да что угодно. Ладно, в Европе или там на Западе, например, в Америке, например, если ты идешь в таком стиле, тебе говорят, вау, чувак, ты круто одет, у тебя хороший стиль, it's very nice, да? А вот в Казахстане или в России, там, например, в России уже нормально, но вот в Казахстане, когда ты идешь, например, или даже какие тут районы есть, там уже начинают вот этот педик, вот это вот, начинается уже, да. На самом деле это тоже плохо, потому что нужно идти с ногу со временем. Но а у тебя были такие проблемы? Нужно не перебарщивать. О, да, я часто с таким сталкивался, с непониманием окружающих, я даже сталкивался с буллингом, такое было. И хочу сказать, что это никого никогда не ломало. То есть, да, помогут предстатели. Да, я вот сталкивался с буллингом, на меня могли поднять руку, но это был, конечно, шок для меня, большой шок. Я все равно продолжал делать то, что мне нравится. Честно, мнение окружающих меня не волнует, я к этому привыкла. Единственное, меня волнует мнение моих родителей, моей семьи. В моей семье нас, получается, 4 детей, все мы девочки и мама с папой. В принципе... Ты старшая? Нет, я вторая. Сестра и мама, в принципе, меня во всем поддерживают. То есть маме не нравится мой стиль, но она понимает, что это я такая, это моя жизнь, и поэтому не против. А вот с папой у нас были проблемы, они даже и сейчас бывают. Он, к сожалению, у него есть... В голове, получается, существуют стандарты красоты, женской красоты. То есть для него важно, чтобы у девушки были длинные волосы. И все это он мне всегда пытался навязать, но я просто не такая. И поэтому я пыталась отстаивать свои права и разговаривать с ним по поводу этого. Түсінікті. Амаль жайлы Аида ханым айтып кетсеңіз, неліктен немесе амальды біз қандай адамдардың қатарына жатқыза аламыз? Бізде амаль сияқты жастар өте бар, то есть получается. И амаль сияқты жастардың, олар өздерінің жеке территория деген дүниесін, менің жеке өмірім, менің жеке қалауларым, бұл менің шекарам деп айтады. Осы нәрселер жақсы түсінетін балалар, и олар оны қорғай алатын балалар. Яғни ата-анасын өзінің территориясына кіргізбей, өзінің қалауларын орындай алатын. То есть жасөспірім болып есептеледі. Кейбір жасөспірімдер бар, өзінің территориясын қорғай алмайды. Яғни ата-ана мен баланың арасында сыйластық болу керек. Сол ата-ана мен баланың арасындағы сыйластық ол шекарада да болу керек. Яғни жаңа жастармен, жасөспірімдермен талқылағанбыз, осы кезде айтқанбыз, ата-ана баланың жеке өмірі деген нәрсені сыйлау керек. Егер амальдың анасы қабылдаса, әкесі әлі күнге дейін айтады деп айтады, анасы қабылдаса, ол өте жақсы нәрсе. Бірақ бізде қазақ қоғамында ондай ата-аналар өте аз. Нұрханға айтқым келеді, әрине бауырларына қараған жақсы, бірақ бауырының махаббаты бір бөлек, ата-анасының махаббаты бір бөлек болу керек. Сондықтан дағы егер сіз ата-анаңыздан талап етсеңіз, олардың да махаббат берген, олардың да уақыт берген, олардың да мүмкіндігінше қамқорлық жасаған, сол жақсырақ болады. Ата-аналардың құлағына негізі алтын сырға. Алима, сіздің отбасыңызда қандай? У меня есть старшая сестра. Мы всегда делимся с ней секретами, но на самом деле я не могу ей рассказать не секреты, как бы вещи, которыми я занимаюсь, например, сейчас. Нет, я могу рассказать, но не все. Например, я не могу ей сказать, что мы вчера там в клубе танцевали, выступали. Ну, она сразу подумает о чем-то плохом. Но на самом деле мы просто так
выступали с номером, все там по бумагам, все такое. А так мы очень близки, мы всегда секретничаем вместе. И я просто боюсь, не то что боюсь, просто не могу ей рассказать, потому что я знаю, как она отреагирует. Например, она в 15-16 лет там Новый год с друзьями встречала после полуночи. Это старшая сестра. Да, она старше меня на 1,5 года. Ну, почему-то все говорят, как будто у нас такая большая разница. И то, что она же старше. Вот это вот слово я просто не люблю. Вот, например, меня не могут отпустить в аквапарк до 8 часов вечера или куда-то, но почему-то в 15-16 лет ее отпускали. Вот такая ситуация у нас. Поэтому у тебя обиды, да, получается? Нет, это не как обиды, просто чуть-чуть такая обида. Ну, как сказать, я не знаю. Обида, да? А родители кого в основном поддерживают, тебя или сестру? Нас обоих? Я не Нет, то, именно когда вы вдвоем не конфликтуете, а именно не можете найти общий язык. Ты же младше. Вот такое. Всё. Ты тоже такое. Такое есть у вас тоже, да, или нет? Сенде точно жоқ, иә? Айдос, сіз үндемей қалдыңыз. Менің отбасымда тоже бір інім, бір қарындасым бар. Інім, негізі біз интернатта оқығанбыз бәріміз. Мен ініме, қарындасыма қамқор болатын тоже интернатта. Біз енді сол жақта дүйсенбі күні барып, сенбіге дейін сол жақта боламыз. Сол жақта неше түрлі үйірмелер бар, соларға қатысамыз. Енді сол жақта күніміз сол жақта өтеді. Ата-аналарды демалыс күндері ғана көретінбіз. Енді ата-аналарымызды жаман демейміз, өте жақсы, бізге қамқор. Ата-аналарыңның айтқанын тыңдайсыңдар, иә? Әрине тыңдаймыз. Ешқандай келіспеушілік жоқ. Мына Алима сияқты бізде Амальда әкесімен бар екен, ал сенде онда нелер жоқ па, түсініспеушілік араларыңда? Жоқ, енді түсініспеушілік жоқ деп айта алмаймын, кейде болып қалады ұсақ-түйек нәрселерге. Бірақ өзің қалай қабылдайсың оны? Өзімдікі дұрыс болмай жатса, мен келісемін, өзімдікі дұрыс емес деп. Жаңа әртүрлі тақырыптар айтылып жатыр. Соның ішінде ата-ана мысалында осы тақырыпты қалай айтсам болады. Бұрында мектеп кезінде ата-ана туралы бір нәрсе айтылса, сұхбат жоқ болатын. Жауап тастайды. Мысалы мен жөнді қалай айтсам болады, қабыл алғанымша мен ата-ана тақырыбында еш нәрсе сөйлемейтін. Айтпаймын. Мысалында әртүрлі мерекелер болып жатады, іс-шаралар, бірақ мама, папа деген нәрселер менің ішімнен шықпайтын. Қазіргі таңда өсе келе кішкентай кезінде оны түсінетінсің, иә, керек болды дегенмен жылағаным себебі кейбір сәттерде шынымен сол кісілердің жетіспеушілігі, да. Бұл кезде баласың ғой. Иә, балам себебі маған керек болды. Мен жарыстан ұтып келсем мысалында сымбат, бәрекелді деп қуантып мен мысалында сондай нәрселер. Дегенмен оларды құрметтемейді, да. Оларды бар болғанына алғыс айтпайды. Ал жетіспей жүрген бала қаншама сол ана махаббатын жете алмайтын көптеген сәбилер бар, балалар бар. Соған жылағым келді. Кейбір сәттер болады. Жалғыз болып қалған сияқты болады. Қиналасың, звондағың келеді. Келші, отыршы деп. Балалар үйінде бала көп қой. Сен күнделікті көресің, ол сағыныш білінбейді. Ал жалғыз сұраған кезде, қазір мысалында университетке әлі достарымыз келген жоқ. Әрқайсы әр қалада енді жиналып жатыр. 2-3 күн емес, бір апта жалғыз өзім тұрдым. Жатақханада сол кезде ойланасың. Мен өйстіп бара салған үй болғанда мысалы атадым. Сондай кездерде қатты білмедім. Звондап айтатын адамын жоқ мысалында. Қалың қалай, денсаулығың қалай, тамақтандың ба деген. Осындай кездерде. Психологпен сөйлескенде айтады да, ең бақытты сәттерің қандай дейді. Ал нақтысын былай айтамаймын. Мен үшін қазіргі таңда өскендіктен ба барлық сәт бірдей.
мен бақытты болсам бақыттымын, бір нәрсеге жетсем бақыттымын дегенмен оның ішінен былай айтатын бақытты күнім деп айта алмаймын. Мен жетістікке жеттім ба, демек барлығы Алланың қалауында және де маған көмекші болған тәрбиешілерім арқасында. Ол мен бақытты қылып отқан жоқ деген нәрсе да. Сол секілді балалық шағымда тез өтіп кеткен секілді. Ал қоғам сені қалай қабылдайды? Жанашырлық, аяушылық таныта ма, жоқ әлде ересек адамға қарағандай, қарапайым адамға қарағандай қарай ма? Әр адамның көзқарасы әртүрлі ғой. Иә, әрқайсынікі әртүрлі. Мысалы, кейбіреуі енді әрқайсысын айта бермейсің ғой. Мен енді қоғам жалпылама айтып тұрғаным, иә. Мысалы, жақын жан подругаларыма айтуы мүмкін да осылай. Бірақ олар таң қалады, сен балалар үйінде өстің ба не? Қалай сонда ұқсамайсың ғой дейді. Адамдарда стереотип бар. Балалар үйінде өскен бала жаман болу керек олар үшін. Замкнутый болу керек немесе сөйлемейтін, жабық, психологиялық ақаулары болу керек деген адамдарда ой қалыптасқан. Мысалында мен қазіргі таңда Казгуда оқимын, журналистика факультетінде. Соған өз күшімен түстім мысалы. И бәрі таң қалып, сен грантта оқисың ба не деген секілді қалып, әр адамдарда әртүрлі болады. Мен жетім болған файтин, мен артымда мысалы аға әпкелерім бар. Олар маған ата-ана болып отыр. Мен тәрбиешілерім бар, апа деп сөйлейміз біз оларға ше. Мысалы балалар үйінде қаншама апай бар. Сонда мен кейбіреуі сөйтіп сөйлегенде мен айтам, сенің бір ата-анаң болса деймін, менің балалар үйінде жұмыс істеген 80 тәрбиеші жүрсе, 80-і де менің ата-анам болып саналады. Сондықтан маған аяушылық керек емес. Себебі мен барлық адам сияқты істей алам және де жете алам, Құдай қаласа деп айтамын. Қарапайым, осы қарапайым жасөспірімдердің қатарынан көрсекен дейсің ғой қоғам, иә? Ата-анасына деген көзқарасыңыз қандай? Ата-анаңызға не айтқыңыз келер еді? Рахмет айтам тек қана. Одан басқа еш нәрсе айта алмаймын, себебі бастапқыда кішкентай кезімізде болған шығар, мен не үшін тастап кетті, мен не үшін қалып қалдым деген секілді, балалар үйінде не үшін өсіп жатырмын. Кінәлау деген болды. Иә, ол бірақ белгілі бір айтсам болады 8-7 жасыма дейін ғой деп. Одан кейін мен түсіне бастадым. Рахмет мені балалар үйіне қалдырғаны. Себебі мен балалар үйінде қалдырмағына мүмкін далада жүрер едім, қайыр тілеп біреуден. Жетістікке бұлай жетпес едім. Сіздердің алдарыңызда отырмас едім осылай деген секілді. Және де тағы да алғыс айтатыным, 12 мүшем сау, ақыл есім дұрыс, сөйлей алам, көре алам. Сондықтан ешқандай өмір жалғасуда дейсіз. Иә, жаман не айтамайым, тек қана рахмет, алғысымды білдіреді. Жарайсың, жігерлігіңе ризамын, Сымбат. Достар, енді ортақ бір сұрақ қойым келіп отыр бәріңе. Өздеріңді бала есептейсіңдер ме, жоқ әлде ересек қатарына есептейсіңдер ме? Ортасында. Ересек деп есептейміз, бірақ негізі баламыз біз. Домик ересекпін деп есептейді Алишер? Считаю ли я себя ребенком или... Да, или взрослым человеком. Нет, я все еще подросток. Я ребенок, да. Ребенок. Сымбат? Мен өзімді ересекпін деп санаймын, себебі қалай айтсам болады, кішкентай кезінен менен адамдар көп нәрсені күтті. Мысалы, барлығына үлгі болатын мен болдым. Сабағым жақсы, тәртібім жаңағы жақсы барлығы, әртүрлі жарыстардан жеңімпаз болатын Сымбат. Мысалында балалар үйіне әртүрлі каналдар келетін болса, сөйлейтін Сымбат болды. Сондықтан ересек үлкен кісілер менен көп нәрсені күтетін болды. Және де мен кішкентай бала сияқты емес, мен өзімді сол үлкен адам ретінде дайындай бастадым да кішкентай кезімнен. Сондықтан өзімді ересек санаймын, но түптің түбінде енді бала боласың ғой, бірақ дегенмен ойлағаны, мысалында өзімен жасылармен сөйлесіп отырамын, кейбіреу кезде айтады, сен үлкен кісі сияқты сөйлейсің, апа, аталар сияқты дейді. Себебі маған сондай тәрбие берді. Мен үлкен кісілер сияқты қараймын көп нәрсеге. Енді осы орайда Нұреке мырза. Кішкене айтады ғой, есейіп кетсем де, мен саған сәбимін деп. Мен өзімді ересектердің қатарына 2 жыл болды. Өзімді ересек адамша ойлауда 2 жыл болды деп ойлаймын, солай қалыптастым деп. Папам да маған сырын айтып, мен де оған сырымды айтып,
сөйтіп ересектердің қатарына қосылған сияқтымын, бірақ бәрібір есейіп кетсем де мен оларға сәбимін. Сенің де түбіңде, жүрегің түбінде балалық бар ғой, иә? Алишер айтпақшы, я еще ребенок дейді. Алима, сіз өзіңізді? Мен өзімді прям взрослая деп санамаймын, но мне хочется делать взрослые вещи, например, работать. По-взрослому всегда хочешь, было да, интересно, делать? да. Просто когда ты что-то хочешь, иногда бывают такие границы, когда тебе говорят, ты еще маленькая, у тебя там возраст не подходит. Мне это никогда не нравилось, и я хотела всегда что-то новое смотреть, но это часто мне не подходило. А так я еще ребенок, я люблю спать с родителями, люблю их ласку, иногда хочется там еркелеуге, ну, в общем. Енді жаңа айтып жатсың, үлкендер ше, ересектер ше, мен шыққым келеді, жүргім келеді, но бірақ хочется и ласки, хочется побаловать, чтобы побаловали, да, ерке болғым келеді деп. Енді ты сама хочешь этого, значит, они не отпускают тебя. Нет, не то, что не отпускают, думаешь просто так? если я веду себя по-взрослому, они как-то так нормально относятся к этому. Я вот приезжаю тоже в 9 часов в последнее время, они так нормально. Просто если я так подумала, если я сейчас буду их постепенно на час позже там приходить домой, они будут уже постепенно к этому привыкать и будут считать, что я взрослая. Но иногда дома хочется там, ну, ласки. Это всем хочется, мне кажется. То есть, получается, сейчас у родителей не хватает внимания, да, чтобы тебе дать ласку, любовь, то, что ты хочешь? Нет, хватает. Хватает? Да, Еще больше хочется, Нет, да? не то, что еще больше, просто иногда это нужно. Например, когда мне хочется прямо плакать, хочется подойти, чтобы тебя обнял человек родной. А родители так делают? Жасөспірімдерге айтқым келеді. Әрқайсында, иә, ата-ана болады, кейбіреуі күннен түнге дейін баланы көрмейді. Ол бала үшін жұмыс істейді, ақша табады. Бірақ бар оларға, бар. Соған баршылыққа адам шүкіршілік ету керек. Айдос, өзіңді ересек сезінесің ба? Иә, мен өзімді ересек деп санаймын. Менің әке шешем ажырасқан. Әкем 13 жасында, мен 13 жасында болғанда әкем мен шешем ажырасқан. Енді әкем біздің отбасымыздан кеткеннен кейін мен өзімді ересек деп санадым енді. Бауырларыма қараймын. Анамен ақылдасып, анаммен бірге шешімді бірге қабылдаймыз. Қалай айтсам, жұмысты да өзім істеймін, үйдегі бар тіршілікті. Осы уақытқа дейін қазіргі таңда қарындасым өсіп кетіп, қарындасыма сен 12 жасқа келдің, үлкен болдың, осылай өзің істеп үйренгін деп өзіміздің ақылымызды үйретеміз, бар білгенімізді. Енді анам екеуміз үйретуге тырысамыз барынша. Сымбатпен толықтай келісемін. Ата-аналарыңыз сіздерді ести ма? Сіздердің қалауларыңызды ести ма? Кім жауап береді? Иә, естиді. Мен мысалы, менде көп конкурстарға өте көп қатысатынмын. Сол кезде әрқашан айтатын, папа, мен бүгін осындай жерге жарысқа бара жатырмын, маған жолақысын беріңізші дейтінмін. Әкем ылғи да тауып беретін. Сөйтіп, өз қалауымды, негізі қалаған нәрсеңді айт дейтін әкем. Іштіңде жасырып қалма, үйтіп жасырып қалатын болсаң, ол сенің арманыңда қалып кететін нәрсе, сен болашақта есейіп кетесің. Сөйтіп, қазір кішкентай інілерім өзіне айтады, қазір қайда барғыларың келеді, достарынан бір жақта суреттерді көрсе, қарап отырса, осы жерге барғың келе ма деп ше. Бізде қалауымызды көп сұрайды ата-анамыз. Сенде осындай нәрсе болғанын қалайсың ба, қандай нәрсе жасағаныңды қалайсың деп ше. Солай көп жасайды. Мен жарыстарға өте көп баратынмын. Сөйтіп, папама енді не қойып қойдым да, кәдімгідей әкемнің міндеті сияқты болып қалды да. Мен апталап, айлап тіпті ше, 2 күн сайын алысқа, Шымкент қаласына, ауылдан конкурстарға кетіп қаламын, 1-2 күнге. Сол кезде әкем ылғи да маған ақша тауып беріп отыратын. Ол менің міндеті сияқты болып, менің қалауымды солай жүзеге асырып отырды. Кейін бірақ мен оны түсіндім. Бір рет балам болды, осы жолды қоясың ба? Себебі уже жететін жеріңе жетіп қойдың ғой. Қайта-қайта барып қатыса бергеннен саған пайда бар ма? Сол жағын көп сондай сұрақтар қойды. Ашық әңгіме құрдық. Мен айттым, папа, менің қатысқым келеді бұл жарысқа. Қанша жерден бас жүлде алсам да,
келесі жыл тағы да қатысқым келеді, себебі мен жаңа ортамен танысамын дедім да. Сөйтіп әкем осы сөзіме қуанды. Жаңа ортамен достар табатын болсаң, онда мен саған қолдау көрсетемін деді. Сөзіңіз аузыңызда тағы бір нәрсе айтқым келіп, біз барлық қатысушыларға сурет салдырған болатынбыз. Сол бойынша беседа жасаған болатынбыз, және сурет бойынша мен сізге айтқан едім, қазір сіздің ата-анаңыздың қолдауы, жылулығы жетіспейді деп, сол жайлы не айта аласыз? Мен осы Алматыға, ауылдан Алматыға келгелі бір аптадан ұзақ уақыт болды, 9 күн, 10 күндей болды ау деймін. Сол уақыттың ішінде мен мүлде мамама да папама да хабарласпаған екенмін. Кеше фотосессиядан түнде 2 остановка сәл ерте түсінде жаяу жүрейінші дедім, демалайыншы сәл таза ауамен дедім да. Сөйтіп жаяу кетіп бара жатсам, маған мамам папам звондап тастаған екен, мен оны байқамаппын да. Сөйтіп сразу хабарлассам, «Әй, балам, тірісің ба? Қаяқта жүрсің? Квартира таптың ба?» дейді. «Иә, таптым» деп. Негізі квартира таппаған тұғынмын. Ол бүгін таптым квартираны. «Таптың ба? Қарның тоқ па? Жылы киімдерін алдың ба? Біз саған ақша сап жердік қой, көрдің ба?» деп сұрап отыр. Сөйтіп заман жүрегім ел жүріп, жылайын деп, көшеден қайттым, үйге барып. Ата-анаңды сағындың ғой. Иә, 10 күннің ішінде мама папам қатты сағынып кеттім негізі. Кейбір кезде болады, жай ғана телефон деп айтайықшы. Телефонда мама деген номер жоқ. Барлық айтады, звондайықшы, жазайықшы деп. Ондай адам жоқ. Кімге звондайсың? Енді ортақ ең соңғы сұрағым, жұрттың баласы андай, жұрттың баласы мынандай, жұрттың баласы идеал қылып көрсететін ата-аналар бар ғой. Сіздерде отбасыларыңызда бар ма? Жалпы көзқарастарыңыз қандай? Я такое не поддерживаю. Я не люблю, когда меня сравнивают с другими детьми, или другие дети намного спокойнее, они там могут хорошо учиться или нормально ходить с нормальным видом, учиться хорошо, но я не люблю, когда меня сравнивают, потому что все мы разные, и каждый из нас пишет свою историю, свой сценарий своей жизни. А твои родители сравнивают тебя или нет? Да, часто бывает такое, сравнивают с одноклассником. Кто? Мама или папа? В основном. Мама. Отца у меня нету, у меня есть только мама. А братья? Братья... Сравнивают? Да, иногда сравнивают. С детьми, которые в 16 лет уже работают, а я все еще сижу на их шее. Ну, ты считаешь себя еще ребенком, конечно, и поэтому, наверное, и сидишь. Понятно, спасибо. Нұреке, сіз жұрттың баласы болдыңыз ба? Мен жұрттың баласы емес. Білмеймін, менің көршілерім болатын. Енді сол ғой. Ана Әбекеңнің Нұрекесіне қарашы деп салыстыра ма? Бізде алдымызда тура көршілерде 3 қыз болды да. Бір жас отбасының менмен жасты қыздары болатын. Сөйтіп мен тор шарбақ есік алда ылғи да тазалап, гүлдерге су құйып, көше жақтың бәріне ағаштардың түптерін әктей салып сөйтіп жүретінмін ғой. Сөйтіп сол қыздардың мамасы көріп қойыпты мен сөйтіп жұмыс істеп жасағанымды. Сөйтіп қыздарына ұрсыпты, көрдіңдер ме ана Нұрлыханды, не істеп жатыр, сендер болсыңдар әлі ана көшеде гүлдің шөбін жұлмадыңдар деп. Сөйтіп класстасым сыныпқа келіп, Нұрлыхан, сендер көшелеріңді бітесіңдер ма, білмеймін. Мама біздің миымызды жеп қойды, сен сияқты бол. Сөйтіп айтып жатыр да. Мектепте бітіріп жатқанбыз. Бір жеңге, кішкентай баласы бар, қолында уже мектеппен қоштасып кетіп бара жатқанбыз ғой, лентамыз бар, жазып келе жатыр. Бір жеңге, Нұрлыхан, қайныным деп жүгіріп келе жатыр. Не болды десем, балам сен сияқты болсыншы дейді да. Жаным мамағым ғой, мен сразу мамаға айтамын ғой, мама, мына жеше баласы мен сияқты болса деп армандап жатыр, түкіріп бер деп жатыр, не істеймін деймін ғой. Мен түкіре алмайын деймін ғана жеңгеге. Сөйттім да, иығымда қоңырауым бар тұғым, осыны саған естелікке бере салайын, менен естелік болсын, бірақ түкіре алмайын деп солай жасадым. Калима, жұрттың баласы, насколько она тебя раздражает? На самом деле мне так не говорят, чтобы, типа, будь как она, либо почему ты не такая, как она. Они знают, что мне не нравится, когда меня с кем-то сравнивают. Ну, потому что мы все разные, мы не можем быть все как жұрттың баласы.
Ну, это, в принципе, невозможно. Мне очень нравится, когда меня сравнивают, но со стороны родителей и своей семьи у меня такого не было. А вот когда меня, например, примером говорят, ну, это Ставят, да. приятно, Ну, это круто. но, с одной стороны, думаешь, что тебя сейчас люди тут возненавидят за то, что, блин, все время тебя хвалят. А так, приятно, когда ты на примере, но не когда тебя сравнивают. Мгм. А ты занимаешься тем, чем ты хочешь? Да. Чем ты занимаешься? Я занимаюсь танцами, рисую, английским, там, пою, играю на инструменте. Я занимаюсь любимым делом, потому что я считаю, если... Мама не против? Мама не против, ну, да, не против, но... Ну, просто- почему «ну» не против? Потому что, как бы, когда я говорю о творчестве, там, о своих мечтах, сразу у мамы такое лицо, типа, А мама кем хочет, чтобы ты стала? она хочет, чтобы я... На самом деле, мне мама не говорит, будь этим, потому что она знает, что... Ну, либо если- занимайся этим, не говорит она? Нет, ну, раньше, может, такое было, но просто, например, она не говорит мне, иди на физмат, там, будешь ИНТ физматом сдавать, потому что она знает, что математику я не понимаю, но я решаю ее на отлично, но я не могу понять просто. Типа Можно такого. еще вопрос? Вот когда родители, ну, то есть именно мама реагирует так, она когда все смешивает, и как ты с этим справляешься? Бывает же такой момент, когда уже разговор ни о чем идет, ты понимаешь, что она не понимает тебя. Да, я понимаю, И- что она просто повторяет то же Да, самое, одно что и говорила. то же, одно и то же, и в такие моменты как ты справляешься? Просто это такой конфликт создается. Например, вчера мы только такое проходили. Вечером я пришла, ну, поздно, в 9:30 где-то, и мама такая спокойно реагирует уже, то, что я, потому что, говорю, была с подругой, были на съемках, все такое, и потом она начинает там, что за съемки, что-то еще, потом, вот как я сказала, она добавила, она вообще просто все в кучу, просто все пихает в одну кучу, например, почему она вообще может на другую тему заговорить, Да, например, да. почему у вас на танцах не дают квитанции, она мне вчера так сказала, когда я говорила о программе. Ну, я сказала, может, еще не готова. Она сказала, вот, это контора, должны давать. Вдруг у вас там, блин, оружие перевозят, что-то. И начала, короче, просто... Я сказала, мам, еще скажи, что они наркотики перевозят. Ну, это просто, не знаю, она просто все в одну кучу Да, вот складывает. Переживает, да? Ну вот как ты справляешься в таких моментах? Надо же как-то остановить этот спор, либо надо же просто завершить этот разговор. Какая у тебя стратегия? Ее пока нету, я не могу найти свою стратегию просто. Ну, я категорично... Ұнамайды, да? Категорично против жыртым баласа. Из-за того, что меня в детстве сравнивали с другими, у меня сейчас у самой такая привычка, я всегда себя сравниваю с другими. И это не дает мне двигаться вперед очень часто. То есть я думаю, что вот кто-то лучше меня, я на такое не способна, и это меня останавливает. Сейчас меня уже не сравнивают, но вот привычка у меня у самой такая. Так что я против такого, чтобы детям такое говорили. Против. Құрметті ата-аналар, сіздің балаңыз сіздің туындыңыз емес. Әрине, оны дүниеге алып келген сіз болсаңыз да, жаратқан сіз емес. Егер де балаңыз дұрыс жүрсін десеңіз, онда балаңызбен жиі сөйлескеніңіз абзал. Оның сіз жоқта, сіз қасында болмаған жағдайда дұрыс шешім қабылдап үйрену үшін оны еркіндікке жіберген абзал. Бұл біздің алғашқы хабарымыз, біздің айтарымыз әлі де бар. Аңсайтын балалар өте көп. Балалар үйіне келгенде әрбір бала қонақты мен үйіне алып кететін шығар деп күтеді. Сондықтан ал ата-анасын қадірлемей жүрген балалар білмеймін неліктен олай істейтінін, бірақ айтатын едім, қазір мүмкіндік бар, сен ата-ананы звонда, рахмет айт. Кез келген уақытта саған хабарласады, сенің артынан іздейді, саған сенім болады, саған олар көмек көрсете алады. Сондықтан олар қаншалықты дұрыс емес болсын, бәрібір олар сенің қорғанышың, барлығын жасайды сен үшін. Соны қадірлеп, қастерлей білу керек. Қатысушылардың арасында
ата анасымен конфликтлар көбінесе қызығушылық деп айтамыз ғой, ата ананың қызығушылығы және баланың қызығушылығы сәйкес келмейді. Енді бұл промежутокта ата аналар да кінәлап қажет емес, оны түсінуге болады. Себебі ата ананың өскен дәуірімен кеңестік заманның адамдары деп айтамыз, кеңес одағының адамдары, одан кейінгі Z поколение деп айтамыз. Бұл поколение мүлдем бөлек. Бұлар более еркінірек ойланады, тереңірек ойланады, басқаша ойлайды, барлығына жеңілірек қарайды. Жұрттың сөзі дегенді қазір өзіңізде байқалып тұрған шығарсыз, онша елемейді, не ойлап қалады деген нәрселерге қатты берілмейді. Көбісінен байқағанымыз, балалар өте қатты қысымда жүр, отбасылық қысым бар. Бірақ ол отбасылық қысымды күнделікті болып жатқан жағдай болғаннан кейін олар как норма ретінде қабылдай береді. Көбінесе сұрасаң, ата-анаңмен соңғы рет қандай тақырыпта сөйлестің деген кезде быт. Бардың, келдің, не істедің, қалайсың, завтрак іштік, немесе ужин іштік деген сияқты нәрселер байқалды. Біз бұл тақырыптардың таңдаған кезде ең басты актуальность баламен ата-ананың сөйлесе алмайтындығында болған. Яғни баланы тыңдайтын ата-ана жоқ, балаға айтатын ата-анаға айтатын баланың желаниясы жоқ. Себебі баланы біз кішкентай кезінен бастап көңіл күйіміздің ойыншығы ретінде алып алғанбыз. Көңіл күйіміз жақсы болса, махаббатымызды төгіп, жақсы көріп сөйтеміз. Көңіл күйіміз жоқ болса, бағана өздері де айтып жатыр ғой, кейде айтып қояды қатты сөздер дегенде. Солай қылып айтып аламыз. Қазіргі балалар, жаңа талқылау барысында да байқадыңыздар, ата-анаға сенбейді. Ата-анаға айтқысы келмейді. Себебі бір нәрсені айтқан кезде ата-анасы үшін ол кішкентай бала, оның әңгімесі баланың әңгімесі, қаншалықты деңгейде болмасын, ол өзінің мировоззрениесі деп айтамыз ғой, сіз сол деңгейге түсе алып, соны қабылдай алу керексіз. Ол сіздің деңгейіңізде әңгіме айта алмайсыз бен, ол заңдылық болып келеді. Оның көргені басқа, оны білгені әлі жас болып келеді. Сондықтан да егер ата-ана ретінде тұрып, сарказммен айтты деп жаңа бір қатысушымыз айтып жатыр еді ғой, егер сарказммен қарасаңыз, күлкімен қарасаңыз, мазақ ретінде қарасаңыз, әрине балада сізге деген сенімсіздік пайда болады. Және де бала сіздің ойыңыздағы нәрсені айтпаса, ол нәрсе дұрыс емес дегенді білдірмейді. Ең басты нәрсе, сіз баламен сөйлессеңіз, балаң сіздің қалаған жауапты айтпау керек, сіздің ойлаған жауаптарыңызды айтпау керек. Ол міндет емес. Баланың өзінің көзқарасы бар, баланың өзінің таңдауы бар. Егер балаңызбен сөйлесіп достаса алмасаңыз, кіші жасынан бастап достаса алмасаңыз, 14-15 жаста сіз онымен достаса алмайсыз. Себебі сізді күнделікті көріп жүрген адам болғаннан кейін 15 жасында вдруг келіп, давайте я вам про своего парня расскажу деп қызың сізге келмейді. Кішкентай кезінде сабағын достарын айтпаған қыз сізге жасөспірім шағында келмейді. Біздің көп ата-аналардың қателігі де сонда.